Қазақстанда жыл сайын 3000-ға жуық адам жоғалады. Оның 300-ге жуығы мүлдем із-түзсіз кетеді екен. Заң бойынша жоғалғандарды іздеу 10 жылдан соң тоқтатылады. Армысыздар, қымбатты көрермен, ұлттық арна эфирінде «Ниет» жобасы және мен Әйгерім Сейфолла, біздің бүгінгі тақырып «Сені іздеймін» деп аталады. Қазір біздің студиямызға өзінің бауырын 4 жыл қатарынан іздеп келе жатқан Гүлсім Молдыбаева келіп отыр. Гүлсім ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Иә, әніңіз қашан, қалай жоғалды? Осыдан 4 жыл бұрын, 2016 жылы 27 сәуірде осы Астана қаласынан ата-анама барып келемін деп жолға шығады. Таксимен Жаңғызқұдық деген ауылға жетеді. Сол ауылда түсіп, ары қарай біздің үйге 12 шақырым қалғанда ата-анамызға звондайды. Мен осы жерге келіп тұрмын, папа алып кетіңіз деп. Сол күні папамның көлігі сынып қалған болатын. Папам бара алмайтынын айтып, інім Арман жолдасына хабар береді. Жолдасы WhatsApp мессенджер арқылы сообщение жазған болатын. Сол хабарламаны жолдасы бір сағаттан кейін бірақ көріп, сол бір сағаттан кейін алып кетуге барғанда Арман кездесу орнында болмайды. Және ұялы телефоны да өшірілу тұрады. Сонда бір сағаттың көлемінде іс-түссіз жоғалып кетті. Ешкім көрмеген бе, таныстардан, ауылдастардан? Ауылдың шетінде бір-екі адам болды, көрдім деген, ауылға қарай жаяу кетіп баратыр деп айтты. Сол кетіп бара жатқанын көрдік, осындай бала қолында пакет болды, сумке болды деп, сол айтқан жобасы бойынша Арманға ұқсайтындай болды. Солай айтқаннан кейін әртүрлі нелер болды. Версиялар дейді ғой. Жасы қанша? Ол кезде бірінші курс студенті, 16 жаста болатын інім. Содан жаңағы ауылдың маңайында мүмкін адасып қалды ма деп, сол күні тас қараңғы болды күн. Адасып қалды ма деген немен жаңағы денсаулығында ешқандай кінәрат жоқ еді? Жоқ, денсаулығында ешқандай кінәрат болған жоқ. Өзі жақсы оқитын, сол күні стипендия алған болатын. Ақшасы қалтасында? Қалтасында аз-маз ақша болды, ол стипендияға өзіне киім алып, киініп алған. Сондай көп болған жоқ ақшасы, тек қалтасында ұялы телефон болды. Мінезі қандай еді? Мінезі тұйық, ақ көңіл, сабақта үздік оқып жүрді. Сол мектепте де бітіргенде үздік бітіріп кеткен мектепті. Сонда сол 4 жыл аралықта бірде бір хабар? Әзірге еш хабар жоқ, ешқандай. Болмады? Болмады, бармаған жеріміз жоқ. Көріпкелдерге бардық, балгерлерге көп бардық. Иә, қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Сізді көріп отырғаныма қуаныштымын. Енді әсер етіп отыр Гүлсім ханымның әңгімесі. Сіздің 17 жыл уақытыңыз осы іздегендерді, жоғалғандарды табуға кетіп жатыр, көмектесуге. Қаншалықты жиі болады табылғандар? Бұл кісіде үміт бар ма? Әрине бар. Мен Гүлсімнен сұрайын дегенім, 4 жылдан бері сіздер арыз жазып құқық қорғау органдарына бердіңіздер ма? Иә, бердік. Сол жоғалған күн таңертеңіне мамам сол ауылдық округінде берді. Бұдан мен қаладан менің үйімде тұрып жүрді, сонда менің өзімде осы жерден бердім арыз. Екі жақтан да арыз жазылды, іздеу жұмыстары жүрді. Не дейді сонда? Көкшетаудан іздеушілер? Әртүрлі версия болды. Бас кезінде жаңағыдай төте жолмен кетіп бара жатқандықтан оны адасып кетті деген версиямен іздеді. Дәл ауылдың қасында емес пе? Иә, екі шақырымда кім адасады? Он шақырымда. Енді сондай версия болды, бізде әрине адасады деп неткен жоқ. Өйткені бала ол жерде үнемі жүретін жаяу нелер болды. Бірінші рет емес, олай барып жүрді үйге. Бірнеше рет ол жерде бес саусақтай білет жолды деп. Оны енді құқық қорғаушы органдарында сондай болды. Одан кейін оларда екінші версия жаңағы суицид жасады ма деген сияқты. Көлдерді қарады. Жаңағы МЧС-тен адамдар жіберіп, көлдерден водолазылармен іздеді. Одан кинологтар келді. Бірақ ешқандай не таппады, ізін таппады. Әйгерім, негізі әрине үміт бар. 4 жыл деген ештеңе емес. Біз 20 жылдан кейін де таптық білдей азаматты. 30 жасында кетіп, осылай іс-түссіз. 51 жасында тауып, қарындастарына қосқанбыз жігіт ағасы болған кезде. Ол кезде суицид жасады ма деген секілді қазіргі мысалы
ауылдың іргесіне келдім деп әкесіне хабарласады, досына хабар береді. Сөйткен адамның суицид сол екі ортада жасаймын деген ниеті болуы мүмкін емес қой. Бұл версия тіпті ақылға қонбайтын версия. Біз тапқан жаңа мысалды келтіретін болсақ, ол туралы айтуға болады, өйткені бұл бірнеше жыл бұрын болған оқиға, табылған уақытын айтам. 21 жылға уақыт әр кісінің қолында, есігінде жұмысшы, жалшы болып жүреді. Біреу ұрады, біреу тағы бір деңе жасайды. Мүмкін жаңағы басынан есінен адасып, кім қайда қалғанын да білмейді. Сол секілді әскерден Жамбыл облысының жігіті, Ақтөбе облысында әскерде болып, Шалқардан пойызға отырып, Жамбылға жетпей қалған жігітті де 7 жылдан кейін тапқанбыз. Сондықтан Гүлсімге айтарым, бауырыңызды табуға біз көмектесеміз. Өткені бармысың бауырым хабары қазір Қазақ радиосында 3 жылдан бері жүріп келе жатыр. Оның алдында жалпы эфирге шыққана 17 жыл уақыт болды. 14 жыл бойы теле жоба болып жүргіздім. Енді қазір радиода, қазір радиода өте жақсы. Көліктегі кісілер өте жақсы тыңдайды, әсіресе қазақ тілді аудитория өте жақсы тыңдайды. Сондықтан сіз енді ниетке келіп, ниетіңізді білдіріп отырғаныңызға рахмет. Ал бармысың бауырым хабары барында еске салғым келеді. Және кім көмектесет дегенге келсек, бұл жерде әрине орысша айтқанда сарафанное радио дейді ғой. Эфирге шықты, 1 секунд, 6 секундқа дейін біз фотоны көрсеттік. Сол адамның көз алдында жатталып қалады. Сосын бір жерде атын естейді, бір жерде өзін көрген секілді болады. Ал қазір енді радио эфир бойынша тіпті өте оңай. Бізге WhatsApp арқылы да хабар беріп, мен мынаны танимын деген секілді хабарламалар келіп жатады. Негізі жергілікті жерде полиция қызметкерлеріне біз хат жазып шыққаннан кейін олар қозғала бастайды. Қазір енді Гүлсімнің жағдайында бауырын іздеу жұмысы тіпті тоқтап қалып деуге болады. Мен оны сезіп отырмын. Сондықтан қайта-қайта оларға барып арызды жазып, тіпті ұйқысын қашыратындай етуіңіз керек қой, өткені мал емес, жан ғой жоғалған. Не өлігі шығу керек, не бір жерден тірі табылу керек. Иә. Қымбат, айтыңызшы, сіз енді 17 жыл өміріңізді осыған арнап келе жатырсыз. Не түрткі болды? Бұл жүрекке өте салмақ түсіретін дүние, жоба, иә? Сізге не түрткі болды? Неге іздей бастадыңыз? Мен мысалы сізге қарасам, бір үлкен командасы бар, агенттері бар, жан жақтан өйткені көп адамның іздегенін тауып беріп жатырсыз ғой. Үлкен шаруа жасап отырсыз. Команда дейтіндей команда жоқ. Менің командам қазір енді радиода мысалы аптасына бір рет шығамыз. Менің командам жалғыз Әсел Асқарқызы деген редакторым. Және телефон құралы, сол хат жазу, WhatsApp-пен сөйлесу, тіпті мысалы сол біз Қазақ радиосына Мәди Манатбектің айтуы бойынша біз қайтадан шыға бастаған кезде эфирге 3 жыл қатарынан мысалы мың алғыс деген үлкен қайырымдылық кешке ұласып жатыр ғой. Онда енді радионың екінші бір жобасы мың алғыс әлеуметтік жобасы да қосылды. Сол мысалы мың алғыс қайырымдылық кешінде биыл біз үлкен өте мықты кездесулер болды. Ол енді мен айтпаймын әлгі әскерде бірге болған достар, олар қуанышты жағдайда кездесу мысалы. Анасы мен баласының 30 жылдан кейін кездескені. Не түрткі болды дегенде, ол баста мен өмір бойы ақпарат саласында ақпаратты, жаңалықты тізгіндеп келе жатқан адамға қайнар ол жай осыны жүргізші деген кезде мен басымды алға шыққан болатынмын. Ол қайнар ол жай ағамыз жоқ, сіздің көмегіңіз керек дегеннен кейін мен ойладым, енді бір-екі ай басқа жүргізуші тапқанға дейін жарайды деп келіскен болатын. Кейін әрине әр хабардан кейін, әр жаңағы осындай адамның тағдырынан кейін үйге келгеннен кейін екі-үш күнге дейін ұйықтай алмайтын. Одан кейін меніңше адамның терісі де қалыңдайды ғой деймін. Өйткені жаңағы қорғану қабілеті пайда болады да организмде, ағзада. Содан кейін қорғана бастайсың. Енді Гүлсім, Гүлсімге қатысты бауырына қазір көмектесем деп отырсыз ғой. Әрине көмектесу керек. Меніңше бұл ол бала егер жаңағы Құдай өзі сақтасын, тірі деп ойлаймын. Егер анау мынау болып кетіп жатса, бір жерден денесі шығу керек. Бір хабар болар еді ғой, иә. Ата-ананыңыз қайда сіздің?
Анам Маншук деген ауылда тұрат, осы қаладан. Жағдайлары қалай ол кісілердің? Жағдайлары енді жалғыз ұл бала ғой, бес қыздың арасында өскен. Мамам жалғыз ұл бен? Жалғыз ұл, иә, бес қыздан кейін ерген жалғыз інім. Сіздің туған ініңіз, иә? Иә, туған інім. Әрине, мама мен папама ол қиынға соқты. Үйдің жалғыз кенже баласы, ер бала болғандықтан тем более. Нешеде қазір ол кісі? Қазір енді мамам 60-қа келді. Әкем мамасы әлі жап жас, әкеңіз жас болу керек. Екеуі де жас, иә, бірақ тез қазір қартайып кетті. Көп осы баланың қайғысынан. Осы баланың қайғысынан кейін, иә, тым қатты қартайып кетті. Жалпы көбінесе емшілерге барады, балшыларға барады, құмалаға шат, әйтеуір бір қарап отырмайды ғой. Жоқ, олар көмектеспейді. Бір керемет бір көріпкел осы 100 жылда бір туатын көріпкел болмаса, мына жерде жаңағы осымен уақыт өткізіп алатын сияқты көп адамдар. Мысалы, бір бөлке нанды суға апарып сал, сол нан барып қай жерге үйіріледі, сол жерден өлігін табуға болады деген мен кішкентай кезімде бір апамыздың айтқан несімен барып, суға кеткен кісіні сол жерден алып шыққан болатын. Сол менің мысалы миымда есімде қалып қойды. Бірақ кешіріңіз, қазір ондай көріпкелдер, құмалақ ашатындар жоқ қазіргілердің басым бөлігі тек Гүлсім секілді кісілердің қалтасын қағу. Сонда туысы жоғалса, жақыны жоғалса не істеу керек? Ең бірінші жасалатын қадам. Бірден арыз жазу керек. Сосын біз арыз жазып едік, бұлар өздері хабарласпады, өздері іздемеді деп, жаңағы неге салмау керек, жайбарақаттылыққа. Оларды апта сайын, айына 2-3 рет тек мазасын алып тұру керек. Менің арызым не болды? Кімге берілді? Кім онымен шұғылданып жатыр? Мен ол жаңағы тергеуші кім деген секілді. Білесіз бе тергеушінің аты жөнін? Тергеушілер бізде қазір білмеймін, өйткені бізде сол неде қолға алған адамдар үнемі ауысып тұрады. Сосын әрине іс аяқталмайды, аяғына жетпейді. Сіз қаншалықты мазалайсыз жаңа қымбат? Ханым айтып отыр ғой, қайта-қайта жиі-жиі мазаларын алып тұру керек деп. Соңғы рет қашан хабарластыңыз? Соңғы рет айта алмаймын, 2-3 ай бұрын мамам барған болатын. Қазір ол жаңағы қаладан сырт жерде жоғалып дегесін істі Ақмола облысына ауыстырып жіберді. Ақмола облысына жаңағы біздің неге Ақмол деген округтік жерде қарастырылады. Сол жерге барып тұрады. Мамам осы карантиннің алдында бір рет барды, өйткені бастықтары тағы да ауысып кетті деп. Өзде жаңа бастықтары үнемі ауысып тұрады, 2-3 айда бір. Соны следовательдер де қайта-қайта ауыса береді. Содан енді 10 жылдан кейін мүлдем іздеу тоқтатылады ғой, иә? Біздің заң бойынша. Солай деп айтады, бірақ 10 жылға дейін де іздемейді. 4 жыл уақыт өтіп кетті. Әлі уақыт бар, бірақ соны тездетіп жаңағыдай мазасын алып қайта-қайта сізден басқа бар ма іздеп жүрген жандар? Жақындарынан, достарынан? Бар, жоқ, достарын айта алмаймын, іздеп жатыр деп. Тек қана осы қазір тіпті барып та керек жоқ қой. Бір телефон қоңырауы немесе WhatsApp-қа әдемілеп 2-3 сөйлем жазу. Сосын олар жаңа құқық қорғау органдары да мына баланы ата-анасы я туысы келіп бізден сұрамайды. Демек отбасына да керек емес деп ой түюі мүмкін ғой. Сондай болмас үшін оларды іздеп жатырмыз. Иә, енді ата-анасы бар, туған туысы бар, сіздер бар. Мамам айтты, осы карантиннің алдында барып неткен. Отбасын құрып үлгермеді. Жас қой, 16 жас. Бірінші курсты да аяқтап та үлгермеді. Апрельде жоғалып кетті. Сол бірінші курс студенті болған. Өзі ауыл жаққа, басқа жаққа кетемін, я болмаса болады ғой, енді бір армандары, бір ойы айтылып бөлісіп жүрген жоспары жоқ па? Ондай ешқандай жоспарларын айтқан жоқ. Ешқандай ол кеткенде де көбісі сұрайтын, ұрысты ма мамасы мен, ма ондай жағдай болған жоқ. Тек қана 2-3 күнге үйге барып келем деп, сол ата-анамды сағынамын деп, бірінші курс болып, студент болып жүрді. Сол біз ойлаймыз, жаңағы балалар, енді ауылдан келген балаларға көбісі тиіседі ғой. Сол колледжінде оқыған колледжінде иә, балалар тиісіп жүрді ма деген сондай ойлар болды да, сол бала оқығысы келмеген сияқты көрдік, бірақ оқығым келмейді нетпен деп ондай сөз қозғаған жоқ, бізге айтқан да жоқ. Енді сіздің бағдарламаңызға, иә, бармысын бауырымға, бұл кісі тіркелу керек пе арнайы қазір? Жоқ, міне алдағы сейсенбі күні біз карантиннен кейін эфирге тағы шыққалы отырмыз. Қазір мына хабар аяқталғаннан кейін Гүлсімнің барлық координатын немесе өзіміздің координатты берем, телефондарды. Осылай келесіз, өзіміз кіргізіп аламыз қазір медиа орталығына. Сөйтіп тікелей эфирде жарты сағат сізге арналады. Сіздің бауырыңызға. Бізде видео эфир бар,
онда жаңаға келген суретін, қазір суретін көрсетіңіз, енді тікелей эфирде отырсыз ғой. Өсімнің бауырын табуға ниеттіміз, бармысын бауырым жобасымен бірлесіп, ұлттық арнаның жобасы ғой енді. Қымбат апайдың қаншама жылғы тәжірибесі бізге көмегін тигізер. Негізі, әйгерім, бұл көптің жұмысы, әсіресе сол қазір айтып отырған Ақмол селолық округі бар ма, әкіміне дейін білу керек. Сондай адам жоғалған, жас бозбала қазір мен 20-ға келді. Неге біз жаңағы ешқандай әрекет жасамай отырсыздар деген сауалды біз қоямыз. Сондықтан олар жаңағы былай ғой, егер мен бармын, маған не керек екенсін, естіп тұрсың ба демейінше, ешкім ештеңе жасағысы келмейді. Көпке топырақ шашпаймыз әрине, бірақ расында жаңағы екі шай емес, айына екі реттен барып тұру керек. Барып емес жаңағыдай, телефонмен осы да хабарласып, учаскелік полиция қызметкері алдыма бұл істі, қалай болды, барлық жерге жаңағы суретін іліп дегендей, біз алдағы хабарларда екі-үш рет Гүлсім келіп кеткеннен кейін біз айтып отырамыз. Қазір бізде телефон бар екен, тілдессек. Алло, сәлеметсіз. Сіз тікелей эфирдесіз. Айта қойыңыз. Алло, сәлеметсіз ба? Иә, қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен осы Алматы облысы Жамбыл ауданы. Не есіміңіз? Нағаш шамталынан хабарласып тұрмын. Қандай сауалыңыз бар? Менің ұлым 2007 жылы Алматыда 29 ноябр күні Жұбанова мотозалкадан такси алған залға. Сол таксимен шыққан. Содан кешкі сағат 9:15 қанда. Содан әлі жоқ. Неше жаста еді? Неше дейді ұлыңыз? Жасы ұлыңыздың? Жасы 25, ол кезде 25-те болған. Жұмыс жасаушы меді, істеуші меді? Такси алған жалға. Последшім бұл көпім деген такси алған, сол алғаннан шақ күн болған ғой. Үйленген беді? Жоқ, үйленбеген. Сонда 15 жылдан бері ешбір хабар болмады ма? Жоқ, жоқ, ешқандай хабар жоқ. Мен бармысын бауырымға да барғам, қымбат ханымға болған март айында сол 2006 жылы «Найди меня» передачасында болған. Августерде, июньдерде бармысың бауырымға барған. 31-ші каналда да болған, іздестірілген. Одан бері әлі хабар жоқ. Ешбір мәлімет жоқ дейсіз ғой. Енді соңғы рет қашан болдыңыз? Тергеушілерден істің аққарасын не болып жатқан мән-жайын білдіңіз бе? Соңғы рет енді олар деген Ауидовский роудыда болған ғой деген біз. Одан кейін Абыласыныйға жүрді, одан Городской көп. Іс жабылмады, е? Ау. Жабылмады ма, 10 жыл өткеннен кейін іздестіруді тоқтатады деген заң бойынша? Қазір деген, бұрын 8 жыл деген ғой, қазір өмір бойы іздейді деген. Енді қазір анау нені ашсақ, іздеу саламызда тұр ғой іздейдіндердің есінде. Интернетті ашсаң тұрат, барып олғы сұраймыз, сұрағанда ашат, анау компьютерді сода тұрат, жоқ. Ешбір мәлімет жоқ. Бізде, әйгер, осы жерде мынадай не қосқым келіп отырғаны, тікелей эфир болғасын, әрине, көбінесе біз оны айтпаймыз, бірақ сол қаншама жылдың жаңа осындай бармысың бауырында тәжірибеден ой түйгенім, бізде түсініксіз бір адам саудасы бар. Оған көп органдардың да қатысы болуы мүмкін. Өткені біз бетпе-бет онымен кездестікте, онымен жаңағы хат алысып, хат жазысып, сосын жаңағы бейбіт жолмен шешілген жағдайларда болды. Бірақ сол үнемі
алдымыздан шығады да тұрады. Өйткені жаңа мен айтқандай, басынан бұрып, есінен тандырып, сапсау жігітті, сапсау жігітті там басқа бір жерден шығуы мүмкін. Неге оңтүстіктің адамы өмір болмаған шығыстан табылады? Неге шығыстан жоғалған адам ана жақтан батыстан табылады? Иә. Бұл енді өзіміздің ішіміздегі, елдегі жоғалулар. Ал егер тағдыр тәлкегімен әкешесі перзентханаға тастап кетіп, жаңағы жас босанып қалған қыз ақымақтық жасап, оны басқа жаққа жаңағы бала ғып асырап алып кетсе, басқа мемлекетке алып кетсе, оның несі шаруасы тіпті басқа, ол басқа мәселе. Ал өзіміздің арамызда, өз елімізде осындай жігіттердің жоғалатыны, ақылға сыймайтын дүние ол. Ең емес, мал емес, біреу сойып алып, қазанын бұрқытқызды дейтін адам. Сондықтан мына жерден жаңа хабарласқан кісінде енді бармысың бауырымға келдім деп тұр, енді телеарнадан кетіп эфир, радио эфирге шыққалы берде телефон арқылы да хабарласуына болады деп айтар едім жаңағы. Сонда құлшылыққа кете ме? Оны құлшылық демейді, бірақ жаңағы біреудің еңбегін қанап, бүгін мынау менің шоланым салып берсе, ертең мал қорам төбесін жөндеп берсе, немесе қыс келе жатыр, менің жаңағы газым жоқ еді, үйдің отын жақса, бір қыстаса деп сөйтіп жүрген кезде ана кісінде еті өліп кетеді, оны ұстап отырған кісіде ассуын беріп отырмын ғой, документі жоқ екен қолында, мен жақсылық жасап жүрмін ғой деген бір оймен жүреді. Сөйтіп адамның бәрі мына ұстап отырған адамда, оны мүмкін шынжырламайды, мүмкін байламайды, бірақ қайда барасың бауырым, сенің я ақшаң жоқ, не құжатың жоқ, мен сені енді қыстың көзі қырауда қайда барасың? Ол кісі мысалы енді батыста тұратынын білмеуі мүмкін, қай жерде жүргенін білмеуі мүмкін. Мысалы деймін да, ұжын емес. Бәрі мүмкін дейсіз ғой. Бәрі мүмкін. Қымбатты көрермен, біздің бүгінгі тақырып сені іздеймін. Іздейтін жандарыңыз болса, бізге тікелей эфирге хабарласыңыздар. Ал қазір біздің арнада жарнама. Анадан ғазиз, анадан жақын кім бар бұл өмірде? Анасының жүзін көруге зар қылған, 20 жыл уақытты артқа тастаған айдың қазір бізге байланысқа шығып отыр. Әрен жылжып өткен уақыттарын қазіргі анасына деген сағынышмен бөлісетін болады, экранға назар аударсақ. Тірі екен не? Сезімін. Даусы құлағыма келеді, шақырған. Өтінемін сіздерді, табуға көмектесіңіздерші. Айдын Төрегелдиева 20 жыл бойы анасын бір көруге зар болып отырған біздің кейіпкеріміз қазір скайппен байланысқа шығады. Айдын. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Оңтүстіктің тумасы. Қалыңыз қалай? Жақсы. Айдын, айтыңызшы, анаңызды қашан, қалай жоғалтып алдыңыз? Көз жазып қалдыңыз. Анамды соңғы ағам бұған келіп, поляға бар жұмыс жасаймыз келіп, алып айтқан, бірақ содан қайтып келген жоқ. Қандай поля? Капуста ма, или арбуз егетін ба, бір поляда сол жаққа барып жұмыс жасаймыз деген қарейістердің қолына барып жасаймыз деген. Бірақ содан қайтып келген жоқ. Айдын, сіздің анаңыздың бір оқиғасы бар екен, осы кетуіне әсер еткен, тағдырын үлкен өзгеріске ұшыратқан бір оқиғасы бар екен, біздің редакторларға айтыпсыз ғой. Сонымен бөліссеңіз. Почтада жұмыс істеді дедіңіз. Почтада жұмыс жасаған, сосын ол кезде пенсияны жаңа қолмен тарататын болған екен, мен ол кезде кішкентаймын, үйдегілердің айтып беруі бойынша. Сосын сумкадағы ақшасын жоғалтып алған, ұрлатып алған. Сосын мамамды жаңағы ақшаны жоғалтқаннан кейін түрмеге отырғызған. Бір жарым жылдай ма? Бір жарым жылдан кейін қайтадан қайтып шыққан. Сосын? Үш жылға отырып, бір жарым жылға отырып, қайтып шықты, шыққаннан кейін жұмыс іздеді ол.
жұмыс істеді. Еш жер жұмысқа алмады, е? Еш жер жұмысқа алған жоқ, сол жұмыс іздеп, сол Поляға жұмысқа алып кетемін деп айтқан. Бірақ содан кейін қайтып келмеген. Иә, міне көрдіңіз бе? Бұл жерде бір адамның, бір яғни ұрлығының кесірі үлкен бір әулеттің шырқын бұзып отыр ғой енді. Анасының мінезінде үлкен өзгерістер болды деп сіз айттыңыз, иә, біздің редакторларға. Сол түрмеден кейін ана мүлдем өзгерді деп. Қандай өзгерістер болды? Қандай өзгерістер болғанда жаңаға әкемде де тұрақты жұмыс болған жоқ. Базарда тачкай дейтін әкем. Жаңаға бала шаған асырап бағу деген сияқты арада кішкене уже ұрыс керіс пайда бола бастады. Сөйтіп анам жаңағы жұмыс іздеймін, жұмыс табамын деп сол аралықта анам жоғалып кетті. Да анам жоғалып кеткен уақытта әкем де өмірден өтті. Содан бері 20 жыл өтті. Арасында 82 жылға апам да өмірден өтті. Сонда анаңыз қалай кетті, содан бері мүлдем хабарсыз ба? Хабарсыз. Көрдім деген адамдар болған, бірақ та олардың ол кезде мына бізде Озера деген базар істейтін тұғын. Ол жерде деген, бірақ та ол адамдар қайтып іздегенде ол жерден таппағанбыз. Айдын, айта қойыңызшы, әрине мамаңыз жоғал хабарсыз кеткен кезде кішкентай қыз болдыңыз, иә? Нешеде еді жасыңыз? Сосын анаңыздың аты жөнін толық айтыңызшы. Чулакова Гүлзира Қалданқызы. Қазір жасы нешеде? Фото көрсету керек. Чулакова ол қызындегі фамилиясы, ал Төрегелдиева ол кейінгі фамилиясы. Күйеуінің фамилиясы да? Сіздің фамилияңыз, яғни, иә. Иә, иә. Жасы нешеде, қай жылғы? 62 жылғы. Не, экранда анасының суретін көрсетіп отыр. Қазір жасы 59-дарда ғой енді. Бұл жерде енді мен дәл қазір бір сарапшы маман болмай ақ қояйын. Әр адамның өзінің тағдыры, бірақ дегеніңіз тағы да қайталап айтамын, осы жоқшылық, бала шағасын асырай алмаушылық үйде ұрыс кикілжіңнің тууына себепкер болады да, содан ең жақын деген адамдар бір бірін түсініспей ол ойлауы мүмкін, е, мыналар маған бір ай істеді ма, ол капустаны жаңағы жинап болғаннан кейін еңбек ақысын бермей жүр, енді тағы бір ай пияз жинап берші, содан кейін екі айдыкін қосып беремін деді ма, менің өзімнің енді жорамалым. Солай кетті де, мүмкін жаңағы тағы да дәлел мысал келтіретін болсам, мысалы Қырғызстан азаматшасын біз былтыр 22 жылдан кейін Алматы облысының бір таулы ауданында, таулы ауылда сиыр сауып, бірақ қазақтар өте жақсы оған көмек көрсеткен, ешкім ұрмаған, соқпаған, сол көртеде ол тіпті тағы да бір шалға тиіп алған, жасы 51 жасында, енді қыз кезінде десе де болады, 51 жас дегеніңіз енді түк емес қой былай қарасаңыз. Қырғызстаннан біздің Қазақстан шекарасынан өтеді де, осы 90-шы жылдардың басы, Қазақстанда жұмыс көп, барып көріп келейінші деп жеті баласы бәрі қалады Қырғызстанда, өзі осында келеді, ұлты орыс. Сонда құжатын жоғалтып алады да жаңағыдай. Қайта алмай жүре ме? Қайта алмай қалады. Басқа елдің азаматы құжатын бұл жақта жасай алмайды. Ана жаққа қайтайын десе шекарадан ешкім оны өткізбейді, билет ала алмайды. Сөйтіп 22 жылға қалып қояды ғой. Соны біздің қазақтың жай келіншегі осы Раиса деген апай мына тауда біздің көрші ауылда сиыр сауады, бір кісінің үйінде тұрады, бірақ өзі ішпейді, шекпейді, сондай қазақ кісі. Аты фамилиясы өзгермеген бе? Жоқ. Ешкім оны ұрған, соқпаған, жай жаңағы тек құжаты жоқтықтан ғана қалып қойып жүреді. Айдынның да анасын табу мүмкін ғой. Айдынның анасы да мүмкін, сондай бір кішкене ғана нәрсемен кідіріп бір жерде жүруі мүмкін. Өйткені расында Айдын енді сіздер арыз жазып іздеген шығарсыздар. Негізі құқық қорғау органы біле ма? Иә, соттың шешімімен жоғалды деп шығарып берген. Опекунство нағашы апама берген, бірақ нағашы апам да
қайтып кеткен. Әкеңізбен де мүлдем хабарласпаған ғой, сонда. Артынша қайтып. Ешқандай ақпарат айтпады ма ол кісі? Жоқ. Ешқандай хабарласқан жоқ. Әкем келеді, аналарым келеді деп айтады. Рақ деген жоқ. Әкесі дегенде уайыммен шықса болып тезірек тез қайтыс болып кеткен ғой. Соңғы бейнесі анаңыздың. Неше дедіңіз ол кезде сіз? Есіңізде ме? 12-13 шығар сол. Сөйлегенің кішкентай еді. Жалпы өзі қандай адам еді? Ортаға сыйлы, көпшіл, сондай адам еді? Мінезі жайдары? Иә. Иә. Ешқашан ондай ұрсып, ондай қылмайтын, ортада көп болатын. Барлық жерге сыйлы. Негізі бұл жерде меніңше ең алғашқы жаңа сөмкеден ақша жоғалтқан анамыз, енді маған ол тіпті замандас десе де болады, қатарлас екенбіз. Сол кезде дұрыс жаңағы, егер тергеу дұрыс жүріп, мүмкін енді жоқ жітік адамдар шығар. Егер бір керемет туыстары болып жатса, көп емес пенсия шығар ол адамдардың несі ғой, енді зейнеткерлердің зейнетақысы. Сол кезде бір қателік кетті, 3 жылға соттап жіберу әйел адамды, 1,5 жыл болса да ана жақта отырып келу, оның әрине бүкіл психикасына әсер етуі мүмкін, ішкі жан дүниесіне. Сондықтан, бірақ мен қанша көзім жетіп жүр, сондай кісілер бар ғой, өте мықты болады. Ол кісі тірі, ол кісі бар өмірде. Айдын, естіп отырсыз ба? Қымбат апайдың, не тәжірибесі, міне, көрдіңіз ғой, жүрегі де алдамай отыр екен, тірі екен анаңыз, және бармысың бауырым, ниет бағдарламасы, иә, біздің көрермендер өте көп, сондықтан табылуы әбден мүмкін. Анаңызбен кездесуді көз алдыңызға қалай елестетесіз? Жүрек не дейді? Жоқ, екен. Сол күн ертелі келсе екен деп тілеймін. Адам көруді құшақтағып келеді адамды сағып. Сізден басқа кім іздейді анаңызды? Менен басқа ешкім жоқ. Ағам бар, енді ол ер бала болғандықтан. Мүлдем іздемей ме? Мүлдем іздемей емес, енді іздейді, бірақ там көпшілікке шықты. Алдына шығып не қылуға. Және сіңілім бар, ол да ағам Алматыда тұрады, бізден алыста тұрады. Ал сіңілім астында. Екемізді іздейміз, бармыздың бауырымға да бір-екі рет хат жазғанбыз. Мынау енді іздеушілерге, құқық қорғау органдарына қаншалықты жиі хабарласасыздар? Іздеймін деп айту, күту бір басқа, бірақ әрекеттер жасау керек қой. Басында бірінші жоғалған кезде газеттерге, нелерге өте көп берген. Енді ол кезде мен кішкентай болғандықтан мамамның сіңлісі, нағашы апам өте көп іздеген. Кейін кеңес жиі әкеле, кейін өзімізді іздеп аттадық. Айдын, сіз телефоныңызды, яғни телефон өміріңізді қымбат апайға береміз біз. Бірігіп, барынша көмектесуге тырысамыз. Жарай ма? Үмітіңізді үзбеңіз. Үзбеймін, көмектесіңізге шу өтініш тауып беруге. Біздің көремендерге, экранда бар ма? Анасының сүреті, иә? Біз Айдың анасы Чулакова Гүзира Қалдан қызын сүретін әлетқа көрсетіп осымыз экранда. Фамилиясы Түрегелдейева да болуы мүмкін. 1962 жылы туған. Егер сіз бұл кісінің аты жөнін немесе өзін көрген болсаңыз, ниет бағдарламасына, Қазақ радиосындағы бармысын бауырым бағдарламасына хабарласыңыздар. Ал қазір біздің арнада жарнама, сонан соң жүздесеміз. Қымбатты көрермен, ұлттық арнаның эфирінде ниет бағдарламасы, біздің бүгінгі тақырып сені іздеймін деп аталады. Жақындарыңызды жоғалтып жүрсеңіздер, іздеп жүрсеңіздер, бізге тікелей эфирге хабарласыңыздар. Қымбат апай, жаңа ғана көрдім, көзілдірігіңізді шешіп
көзіңіздің жасын бір сығып алдыңыз, иә? Мен сізден негізі осы хабарға сіз келет деген кезде сұрайын деп ниет еттім. Бірінші сұрақ, 17 жыл өмірін осындай бағдарламаға, ауыр бағдарламаға арнады. Ол кісінің иммунитеті қаншалықты қалыптасты? Жүрегі қандай екен қазір? Қалай өзің қорғауға болады? Көрдің бе, сұрақтарды біріншісіне бірін қойып тастадым. Не істеуге болады? Бұл әлеуметтік бағдарлама жүргізу оңай емес, және оны екінің бірі жүргізе береді деп ойламаймын. Өйткені өзіңнен мына шашыңның ұшынан ана аяғыңдағы тырнақтың басына дейін өткізбей оны жүргізу, ол адаммен сөйлесу, ол адамның жаңағы келген шаруасын тыңдау мүмкін емес. Жүрегің езіледі, жан жүрегің ауырады, мүмкін менің түрім қатал болуы мүмкін. Кей кездері сіз қаталсыз деп айтып жатады ғой, сол секілді сырт пішін ештеңені айтпайды, ол бойынша ой түймеу керек. Жаңағы киген киіміне қарап деп алдында айттым ғой, сол секілді ішкі жан дүниесі өте жұмсақ адамдар. Мысалы, кеше ғана өмірден озып кеткен Бейсен бауырымызды мен қалай ойладым, айтуға оңайында да қарекетінде де қаншама кісінің мысалы әлеуметтік жағдайын тыңдап қана қоймай, соны хабар біткеннен кейін де шешуге тырысып, мүмкін жылдар бойы сол адаммен байланысын үзбей. Сол секілді бұл жерде өте қатты жүрекке әсер етеді. Нерв талшықтары өлген кезде ол қайтадан орнына қалпына келмейді дейді. Иммунитет қалыптасты деп мен өзімде айтар едім, мүмкін бір 20-30% ғана. Қалған 70-80%-ында сен қазір өзің жылап отырған секілді жылайсың. Қазір радиода да мысалы телефоннан хабарласады да, мен ұлымды іздеймін деген ананың дауысын естіген кезде мен шыдай алмаймын. Мен анамды іздеймін деген ұл мен қыздың дауысын естіген кезде мен шыдай алмаймын. Қалай шыдайсың, сен адамсың. Енді ал табылған сәтте қуаныштың көз жасы болатын шығар, иә? Табылған сәтте қайта жасарамыз. Иә, ол жерде енді жас та кетеді, бірақ ол жас енді басқаша ағады ғой көзімнен. Расында бұл өте қиын дүние. Бірақ кей кездері ойлайсың, әр адам ең болмаса жігіт па, ер азамат па өзінің отбасына неге еге болмайды екен, соған ең болмаса ақылы, күш қайраты жететін жігіттер болса екен қоғамда дейсің. Мейлі материалдық жағдайы онша болмай ақ қойсын, бірақ сен ұлыңды қасыңа отырғызып күніне бір 10 минут сөйлесші. Иә. Сөйлесу бізге отбасындағы бірлік, береке жетіспейді, иә? Сосын барып не болды екен, кім, неге, не жаздым екен деп аналар, я болмаса сол адамның жақындары жүгіре бастайды, бірақ кеш, көп жағдайда кеш қалады. Отбасындағы жаңағы сіздерде қаншалықты тату отбасы болды? Отбасымыз бізде тату болды. Кикілжіңдер, мынау жоқшылық, жетпей қойды, былай тартсам былай жетпейді деп аналарыңыз, әкелеріңіз киіп ұрыспаушы ма еді балаларға? Жоқ, ондай болған жоқ. Әкем де анам да ұрыспайтын, әкем ішпейтін, темекі де тартпайды әкем. Отбасымыз өте тату болды. Бес қыздың арасында өскен ұл өте қарапайым болып. Тым еркелетіп жіберген жоқсыздар ма? Бес қыздың арасында өскен ол деп былай ұстайды ғой ұлдар. Иә, алақанымды ұстадық әрине, бірақ ол өзі ондай ешқандай бұзықтық, ондай әрекет жасамайтын, тек сабағына көп көңіл бөлетін, сабаққа барады. Мүмкін сіздер байқамаған боларсыздар. Телефонда мүмкін көп отырар ма еді? Не істейді? Телефонда. Қаншалықты жақын танисыз ініңізді сіз? Жақын таныдым, біздің үйде тұрып жүрді. Сабақтан келеді, ешқайда шықпайтын. Көбіне мен екі ұлым кішкентайдым, ол кезде бауырым жоғалған кезде біреуі үште, біреуі екіде болатын. Сол екі жиенін ойнатып, есік алдында велосипед теуіп, сол балалармен көбіне ойнайтын. Бос уақытында сабағын оқып болғаннан кейін сол аз-маз ВК-да отыратын, достарымен сөйлесіп. Егер бұл жерде ол әлеуметтік желі арқылы біреумен танысып, сонымен кездесуге баратын болып, оқуын тастап не қылып жатса, ол ауылына келіп, іргесінде тұрып, әкесіне хабарласпас еді, досына SMS хабарлама жібермес еді. Бұл 16-тағы бозбала әлі мүмкін қоғамның жаңағы кейбір жаман тұстарын әлі біле қойған жоқ. Мүмкін біреуге сеніп, машинесіне отырды ма, жүр отыр, апарып тастаймын деп. Оның қалтасындағы 5-10 теңгесі біреуге мысалы көзін қызықтырды ма. Бұл жерде сан түрлі нәрсе, бірақ расында енді барлық нәрсені қарастыру керек.
Әйтеуір бір жерден шығу керек қой. Тірі болса, жер басып жүрген болса, біз табылу керек деген секілді. Қазір әлеуметтік желі әсіресе қолданушылар өте белсенді. Сондықтан бұл үлкен мүмкіндік қолданып қалу керексіздер. Желі арқылы жариялайсыздар ма? Жариялаймыз, иә. Айына екі рет салып тұрамын. Жаңағы Одноклассники, Инстаграм деген желілерде. Қазір Фейсбукқа да көп саламыз. Жан жақтан енді бес қыз болды, бесеуімізді желіде отырамыз. Көп жерге салып отырамыз. Иә. Мына бозбаланың фотосы қазір. Арман Елдосұлының фотосы экранда көрсетіліп тұр қымбатты көрермен. Сондықтан зер салып қараңыздар, мүмкін көрген боларсыздар, қастарыңызда жүрген болар. Ұлттық арнаға ниет ұжымына, бармысын бауырым бағдарламасына хабарласыңыздар. Қазір жоғалған адамдарды іздестіріп жүрген, көп үлесін қосып жүрген волонтерлар, әдетте еріктілер. Қазір Алматыдан бізге хабарласып отырып, бір жарым жыл бойы осы іспен айналысып жүр екен. Диляра, сәлеметсіз бе? Иә, байланыстарым, саламатсыздар ма? Есіміңіз ерекше екен, Диляра. Иә, рахмет. Айтыңызшы, неге осы волонтерлікпен қазір айналысып жүрсіз? Жоғалғандарды іздеумен айналысып жүрсіз? Жақыныңыздың біреуін жоғалтып едіңіз? Жоқ, жақынымның біреуін жоғалтқан жоқпын. Бір жарым жыл бұрын ұлым оқитын мектепте бір бала жоғалып кеткен. Кішкентай бала, 10 жастағы бала еді. Сол бала жоғалған соң бізге группаға, WhatsApp-қа ориентировка келіп қалды. Осылай бала жоғалыпты, іздестіратырмыз деп. Сосын біз достармен бірге отырғанмын. Жақын адрес жақын екен, да осы маңдайда жоғалыпты, жүріп шығып қарап көрейік, мүмкін бір жерде отырған шығар, енді бірдемеден құрып қалған шығар деп барып шығып іздестіріп көргенбіз. Сосын Лидер кезет волонтерлермен таныстым, содан бері Лидер кезет волонтер болып істеп жүрмін. Иә, қанша жанға көмектестіңіз? Оны санап көрген жоқпын. Өте көп адам жоғалады. Алматы бойынша, Алматы облыс бойынша, Қазақстан бойынша. Қазақстанның әрбір қаласында Лидер кезеттің волонтерлері көп. Табылғандар көп пе? Табылғандар көп. Табылғандар өте көп. Табылғандар көп. Енді әртүрлі жағдай болады. Мүмкін енді сразу табылатын адамдар бар. Сразу табылмайтын адамдар, бір-екі күннің ішінде табылатын адамдар бар, бір-екі ай іздеп жүрген адамдарымыз бар. Қайдан іздейсіздер ақпараттарды, жоғалғандарды? Жоғалғандардың енді туысқандары заявление жазады полицияға, полициядан ориентировка өзімізге бізге келеді. Біздің өзіміздің жұмыс, әрбір адамның өз жұмысы бар, больницаға звондап тексеретін. Ақпарат жинайтын, ориентировка жасайтын адамдар бар. Группаға лидер внимания, приоритет. Приоритет бізде үлкен кісі, үлкен ауру, үлкен кісі адамдар, үлкен енді жас үлкен адамдар, кішкентай балалар, ауру бар адамдар, әртүрлі болады. Көбіне кімдер жоғалады? Балалар ма? Кішкентай балалар көбінесе жоғалады. Сосын үлкен, жас үлкен адамдар жоғалады. Енді ауру бар, Паркинсон, Альцгеймер деген ауру бар адамдар жоғалады. Балалар көп табылады ма? Иә, балалар көп табылады. Неге десеңіз, балаларға сразу шығамыз, сразу іздеп, сол кезде іздеп табатын жағдайын жасаймыз. Диляра, көңіліңізде ерекше қалып қойған оқиға бар ма есіңізде? Есімде, иә, бар. Бір үлкен жас үлкен бір кісін Талдыбұлақ деген поселоктан бір жас үлкен кісін іздегенбіз. Үш күн бойы іздегенбіз, оның ауру болезнь Паркинсона болған. Балалары жоға, енді алысқа кетпейтін адам, осы маңдайда бір жерде жүрген шығар деп іздемеген полиялар қалмады. Үш күн бойы түні күні іздедік, екі волонтерлар екі неге бөлініп, күндізі біреулер шығады, бір команда шығады, кешкісін басқа команда шығады. Үш күн бойы іздедік, бірақ тауып алмадық. Полияда бір қауып алған, оны алыста жерде, біз іздеген жерде жоқ.
Табылды ғой. Есі болсын. Я ол кісі табылды, бірақ кеш болып табылды. Денесін таптыңыздар, е? Иә, денесін таптым. Сосын бір кішкентай бала, 2 жастағы бала, мамасы енді жоғалып алған шығар деп бір баланы тауып алған бір кісі. Бізге полицияға звондаған, біз тез звондаған, мамасы жоғалып қойған шығар бұл баланы деп. Дилярам, құлдықта жүргендер оқиғасы жиі кездесе ме, тіркеле ме? Иә, тіркеледі. Бізде мен істеген бойынша бір жағдай болған, бір кісі құлдықта болған, бірақ табылған июнь айында жоғалып, февраль айында табылды. Өзі қашып кеткен құлдықтан, бірақ әпкесі заявление жазған жоқ, ол құлдықта болды деп тіркелмеген. Сонда әпкесі іздемеген бе? Жоқ, бәрі жазуға қорыққан ғой. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Жүрегіңізді сақтаңыз. Аман болыңыз. Рахмет. Иә, іздегендер табылсын, жоқ болып кеткендер, иә, жақындары табылсын, қауышсын. Ол сіз үшін де үлкен сауап қой. Аман болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Бұл қызымыз да көзінің жасын бір сүртіп алды. Әрине. Денесі табылды деп, иә. Ол ерікті болу, мысалы қазір еріктілер жылы деп сөйтіп айтамыз ғой, еріктілікпен ол басқа да жұмыстармен айналысуға болады. А бірақ жоқ іздеу, адам іздеу ол өте қиын шаруа. Бізге қазір хабарласқан көрермен бар екен. Алло? Алло? Сәлеметсіз? Мен бағдарламаны көріп қазір көзіме жасалып отырмын. Неге? Өзім басына өткен оқиғаны айтайын деп едім. Осы отбасындағы жағдайлар балаға өте үлкен әсер етеді. Мен де отбасында мама мен папам ұрысып, мен де Астанаға кетіп қалғам. Қашан? Мен ол кезде 16 жаста едім. Қазір? Қазір 22-де. Құдай ау, қанша жыл өтіп кетті? Сонда ата-анаңызбен қазір араласпайсыз ба? Қазір араласқанда екеуі ажырасып кетті. Біледі ғой сіздің Астанада жүргеніңізді, иә? Иә. Жоқ, мен ол кезде 16 жасымда ұрысқаннан кейін кетіп қалдым. Содан кейін олар мені іздеген, мен біраз хабарласпай жүрдім. Сосын жаңағы полицияға хабарласып, мені іздеп тапқан. Қанша жылдан кейін? Мені кешірім сұрады, енді біз оны істемейміз, ұрыспаймыз. Сіп, үйге келдім, бірақ қазір екеу ажырасып кеткен. Қазір өкінесіз бе сол қадамыңызға? Ата, ананы? Может, өкінбеймін. Мүлде келмей қойым керек еді ойлаймын. Не болды, неге? Неге? Ата-анадан жырақта жүру, олардың жүрегіне салмақ салу, баласын жоғалту деген білесіз ғой, үлкен уайым екен. Неге өкініп отырсыз? Ата-ана баланы дүниеге әкелген соң бірінші баланы ойлау керек. Ауылға тек өздерін ойлайды. Сонда сізге не істеді? Қарамай қойды ма, көңіл бөлмей қойды ма, әдемі көйлек әпермей қойды ма, не істеді? Неге? Мәселе кем, ондайды мен көңіл бөлмейді. Тек екеуінің проблемасы. Сіз жалғыз баласыз ба? Болмағаннан кейін. Бауырларыңыз бар ма? Бауырым бар, ол да үйден кетіп қалған. Отбасында ата-ананың кесірі балаға тиеді. Енді? Әрбір ата-ана түсінсе екен. Енді қазір тұрмысқа шықтыңыз ба сіз? Иә, тұрмысқамын. Өз отбасыңыздағы жағдай қалай? Аллаға мыңда бір шүкір, өте жақсы. Балаңызбен? Жақсы жандар берді. Балаңызбен қарым қатынас дұрыс қой? Әзірге балам жоқ. Бірақ мен болашақта балам болса, мен барымды тек бала шағама салам, бар жанымды. Сіз телефон тұтқасын қоймаңыз, байланыста болыңыз. Біздің редакторлар қазір сізбен сөйлесетін болады, жарай ма? Рахмет сізге.
Осындай оқиғасымен негізі біздер үнсіздік құртады, е? Қазақтар. Ұят болады айтсақ, иә. Ұят болады айтсақ, анау не дейді, мынау былай деп жазғырады деген. Тіпті әйгерім, неше жылдан бері бауырымды іздеймін, тауып беріңіздерші деген адамға бауырын тауып беріп студияда кездестіргеннен кейін, тек қана оның тұратын жері, жұмысы жоқ, тағдырдың тауқыметімен біраз нәрсе қиындықтарды көрген адамның түрі, мүмкін тісі түсіп қалды, мүмкін басында шашы жоқ, соны туыстар қабылдағысы келмей, екеуі екі жаққа кеткен кездері де болды. Қымбат ханым, біз бағдарламамызды осымен аяқтайық, көмектесейік, іздейік, жоғымызды іздейік. Ең бастысы отбасымызға, жақындарымызға абай болайықшы. Бір ауыз сөз көп нәрсені құртуы мүмкін. Аман болайық, ниетіміз оң болсын.